Саламатсыздар ма? Біз бүгін Pinduoduo'ға жаңадан екінші карго тіркейтін боламыз. Pinduoduo'ға кіреміз, одан кейін ең соңғы домалақ өзіміздің страницама кіреміз. Сол жерде местоположениені таңдаймыз. Местоположениеға кіргеннен кейін бірінші адрестің астына плюсик тұрған жерді басамыз. Басқаннан кейін жаңа адрес енгізетін боламыз. Мына шыққан жазуға тағы қызыл кнопканы басамыз. Енді адресті енгіземіз. Бірінші жолға біз өзіміздің ID-імізді жазамыз. Біздің каргоның аты, өзіміздің ID-імізді енгіземіз. Менде мынақта WhatsApp-та дайын тұр, соны копировать етіп, вставить етіп қоямыз. Бірінші жол деген бірінші жолға, екінші жол деген екінші жолға, телефон номері ғой, екінші жол. Үшінші жолды мұқият қарап, Қытайдың бұл қалалары болады, сол қалаларын осы бойынша енгізетін боласыз. Біріншісі, екіншісі, үшіншісіне. Және төртіншісінде бізде бұл Қытайдағы складтың адресі, бұны да мұқият жазасыздар. Міне сіздің ID-іңіз барлығы жазылып тұр. Енді 87 дегеннен кейін өзіңіздің ұялы телефоныңыздың нөмірін енгізесіз. Осы бойынша сізге хабарласып сізді табады. Мынаяқтан қай нені таңдайтыныңызды жаңағы белгілеп тұрасыз, міне. Қай каргомен жұмыс жасайтыныңызды. Өсіп скрин жасап жібересіз. Барлығы толық жасалды ма, жасалмады ма, соны көреміз. Видео ұнаған болса, лайк басып, подписка жасап, комментарий жазып кетуді ұмытпаңыздар.